Армыз спорт сүйер қауым сіздермен Астана телеарнасында қазақстандық және әлемдік спорттағы басты жаңалықтар туралы күнделікті 5 минут айтара. Онымен таныстыратын мен Мәди Бижан. Біз бастаймыз. Қазақстандық теннисші Ақштағы челленджердің ширек финалына өте алмады. Дмитрий Папко Сарасотада өтіп жатқан әлемдік додада жарыс жолынан шығып қалды. Отандасымыз екінші айналымдағы кездесуде жергілікті спортшы теннис Сангренге қарсы ойнап, 3 сетте 2-6, 6-1, 2-6 есебімен жеңілді. Астананың қазақстандық велошабандозы Джиро Дабруццо жарысында үздік үштікке енді. Күні кеше ұзындығы 162 шақырымды құрайтын көп күндік веложарыстың екінші кезеңі аяқталған болатын. Нәтижесінде швейцариялық Ян Кристиан осы кезеңнің жеңімпаз атанса, отандасымыз Алексей Лученко мәреге екінші болып келді. Ал үздік үштікті Италия елінің өкілі Томас Песенти түйіндеді. Хоккейден Қазақстан әйелдер құрамасы әлем чемпионатында қатарынан 3-ші жеңісіне қол жеткізді. Аруларымыз қазіргі таңда Андорра елінде өтіп жатқан 2-ші А дивизионында өнер көрсетуде. Бұған дейін нәзік жандылар Бельгия мен Испанияны қапы қалдырған болатын, ал соңғы кездесуге тоқталар болсақ, құрамамыз Исландиямен кездесіп 7-2 есебімен сенімді жеңіске жетті. Бокстан 63-5 келіде лицензиялық турнирге баратын боксшының есімі белгілі болды. Мұхаммед Сабыр мықтылығын дәлелдеді. Кеше Астанадағы спаррингтік финалда қазақ боксындағы қос мықты Мұхаммед Сабыр Базарбайұлы мен Дулат Бекбау жұдырық түйістірген болатын. Нәтижесінде Мұхаммед Сабыр қарсыласынан басым екенін көрсетті. Ол енді мамыр айында Париж олимпиадасына жолдама алуға тырысып көрмек. Айта кетейік, Дулаттың негізгі өнер көрсететін салмағы 67 келі. Дегенмен 4 жылдықтың басты бәсекесіне бару үшін талантты спортшымыз 63-5 келіге дейін төмендеді. Семей футзал клубы ел күтпеген топ трансфер жасады. Аталған ұжым әлемдік жұлдыздардың бірі Феррау мен келісім шарт жасасты. Бразилиялық таланттың негізгі есімі Карлос Вагнер Гуларте Фило. 30 жастағы ойыншы бұған дейін Барселона, Кортиана, Крона, Тюмен сынды белді клубтарда өнер көрсеткен. Шабылшы каталониялық ұжыммен бірге ел чемпионатын және УЕФА чемпиондар лигасын 2 рет жеңіп алған. Сонымен қатар Бразилия құрамасының ойыншысы 3 жыл қатарынан 2019, 2020 және 2021 жылы әлемнің үздік футзалшысы атанды. Барселона бабында Чемпиондар Лигасының ширек финалдық кездесулері өз жалғасын тапты. Франциялық ПСЖ өз алаңында Барселонаны қабылдады. Тарысқа толы кездесуде қонақ команда ойынның жеңімпазы болды. Бұл ойында 37-ші минутқа дейін есеп ашылмады. Кейін бразилиялық талантты вингер өз командасын алға шығарды. Осылайша қос ұжым киім ауыстыру бөлмесіне аттанды. Ал екінші тайм басталысымен алаң иелері басымдықты қолына алып, 3 минут ішінде 2 гол соқты. 48-ші минутта Осман Дембеле жойқын соққысымен көзге түссе, 51-ші минутта Витиньо Тер Штеген қорғаған қақпадан саңылау тапты. Дегенмен каталониялықтар бұған мойымай өз жүйелі ойындарын жалғастыра берді. Соның арқасында Рафинья 62-ші минутта гол соғып дубль авторы атанды. Араға 10 минут салып алаңға алмас кірген Кристенсен 77-ші минутта гол соғып өз командасына жеңіс сыйлады. Қорытынды есеп 2-3 қонақтардың пайдасына. Ширек финалдық ойындарда Атлетико Мадрид пен Боруссия Дортмунд командалары жалғады. Алаң иелері қонақтарды алаңға шыға сала қыспа қалып небәрі 4-ші минутта есеп ашты. Гол авторы атанған аргентиналық жартылай қорғаушы Депауль болды. Ал 32-ші минутта Диас Лино Атлетико командасының кезекті голын соқты. Осыдан кейін қос ұжым үнсіз қалды. Тек ойынның аяқталуына санаулы минуттар қалғанда Боруссия бұл кездесудегі өзінің алғашқы голын салды. Бұл гол арасында қонақтарға үміт сыйлаған еді. Алайда Диего Симеоне шәкірттерінің қорғанысы сыр бермеді. Осылайша кездесу 2-1 болып өз мәресіне жетті. Жаңа тегін X5 ойына Винлайн букмекерінен Винлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 матчтың нәтижелерін таңдаңыз. Сонда 5 миллион теңге сіздікі болуы мүмкін. Винлайн қосымшасының X5 бөліміне кіріп, экранда көрсетілген ойындардың нәтижесін тапсаңыз, жүлде сіздікі. Еш күмәніңіз болмасын, Винлайн төлейді. Спорт әлемінен келіп түскен жаңалықтар легі осындай. Жеңісті күндерде жүздескенше сау болыңыздар.